Қостанай облысында электронды қондырғысы бар заманауи су құбырлары орнатыла бастады. Ауызсуды сүзгіден өткізіп арнайы чипі бар, тұтынушыларға ғана тіршілік нәрін беретін ақылды колонкалар суды барынша үнемдейді. Автоматтандырылған құбырларды алғаш болып пайдаланған Боровский кентіне барып, коммуналдық саладағы жаңашыл өзгерістерді көзімен көріп қайтқан тілшіміз толығырақтар қатысын. Қостанай облысындағы ең сапалы ауызсу Меңдіқара ауданында. Бұл мамандар тұжырымы. Содан да болар, күре жолдағы аудан орталығына таза су алу үшін соғатын меймандар да аз емес. Құбырларға чип салынғалы, мұндай көлденең тұтынушылардың жолы кесілген. Ескендір Салықов Қостанай қаласының тұрғыны. Бұл жолы оның адысының толтырылуына электронды кілті бар жергілікті тұрғын көмектесті. Жолаушы бұл оң өзгеріс деп түсінеді. Чип қойған дұрыс деп ойлаймын. Анау төгілмейді, бәрі анау не огородқа нетеді, етеді, бітеді, сол. Ақылды колонкалар пайда болғалы тәртіппен тазалық орнаған, сол үшінде тұрғындар жаңашылдықты қуана қабылдады. Раньше было старое. Бұрынғыдай су текке ағып жатпайтын болды. Бәрі бақыланып тұрады. Тек ақысын төлегендер ғана пайдалана алады. Біздің үйде үш адам бар. Соған айына 160 теңге төлейміз. Бұл өте қолайлы баға. Боровское кентінде 3600-ден астам аула бар. Ауданда жаз маусымында су шығыны күрт өршіп кететін. Тәжірибе ретінде орнатылған электронды құлпы бар құбырлардың тиімділігі бірден байқалды дейді коммуналдық сала қызметкерлері. Экономически она выгодная колонка. Экономикалық жағынан тиімді. Бізде шығын 19% деп жоспарланса, ол кейде 50%-ға шығып кетеді. Ал қондырғылы құбырларда шығын көлемі едәуір төмен. Судың сапасын қамтамасыз ететін сүзгісі бар әр колонканың бағасы 96 мың теңге шамасында. Оған басқару қорабымен қыста қатып қалмас үшін жылыту қондырғысын қойғандағы құны 160 мың теңгеге шығады. Жұмсалған қаржы өзін өзі ақтайды. У нас увеличилось количество заключенных договоров. Келісімшарт жасасқан тұрғындар саны көбейіп келеді. Балама ауыз су көздерін пайдаланатындар жоқ десе де болады. Бұл жұмсалған судың бәріне ақы төленеді деген сөз. Боровское кентінде ел пайдаланатын 67 колонка бар. Соның әзірге 5-еуі ғана автоматтандырылған. Жыл аяғына дейін тағы 34 колонкаға чип орнату жоспарланып отыр. Бұл мақсатқа аудан бюджетінен 7 миллион теңге қарастырылған. Абылай Маудан, Пермек Мухамедияров, Қостанай облысы, 24 кезет.